Таразы жұлдыз белгісінде туылған адамдар қарапайым, өте тартымды, көпшіл келеді. Олар болмашы нәрсеге ренжи бермейді және жақындарының жанын жаралап алмауға тырысады. Олар адамның жан дүниесінде не болып жатқанын жақсы сезіне алады. Таразылардың болашақты болжай алатын қабілеті де таңғалдырады. Аталған жұлдыз белгісінің өкілдері жолы болғыш, көңілді, қарым-қатынасқа ашық көрінгенмен, шындығында болмысы өзгеше, кейде олар нағыз қатыгезге де айналып кетуі мүмкін. Олардың бойындағы күш кез келген шешімді жүзеге асыруға жеткілікті болғанымен, олар жан-жақты ойлап, мүмкіндіктерді қарастырып, саралаймын деп жүріп уақыт өткізіп алады. Мұндай адамдарды жылдам әрекет етуге көндіруге болады, алайда мұндай жағдайда олар болып жатқан жайттар үшін жауапкершілікті мойнына алуға барын салады. Есесіне таразылар нақты шешім қабылдаса, райынан қайтару мүмкін емес. Олар діттегеніне жету үшін барын салып табандылық танытып күреседі. Сонымен қатар таразылар таңдаған жолынан айнымайды, өз бақытында жан жағындағы заттарға мән бермеуге тырысады. Таразылардың күш қуаты сарқылған уақытта олар тұйықтанып, өзгелермен қарым-қатынастан қашуға тырысады. Мұндай сәттерде олар жаңа қарқын алу үшін күш жинап жатқандай көрінеді. Бұл расымен де солай. Біраз уақыттан кейін олар күш жинап ойға алғандарын жүзеге асыруға білек сыбана кіріседі. Белгіні ашық жарқын дегеннен гөрі салмақты белгі деп айтсақ болады. Таразының бүкіл өмір өрнегі, көңіл күйінің ауыспалылығы әртістерге тән. Сондықтан да олар өнерге бір табан жақын келеді. Табиғат күші өзгергіш ауа, басқаратын ғаламшары шолпан. Сезімталдық, сұлулыққа құштарлық, тапқырлық, әсемдік, тәуелсіз және сыншы, ұяң әрі тартымды. Таразы қайталанбас болмыс. Оның әлемі алуан түрлі, нәзік те әдемі. Оның болмысы ақ немесе қара деп нақты бөлінбейді. Түрлі түске еніп құбыла беріп тұрады. Белгінің өмірлік ұстанымы мен теңестіремін. Бұл белгіде туылған адамдар ұрысқан екі жақты татуластырып, түрлі сұрақтарға ой жарыстырып, өзін маңызды адамдармен қоршайтын бейбіт, биязы және ұстамды болады. Ауа белгісі болғандықтан өзінің істерінде, ойларында еркіндікті қалайды. Таразылардың жауы қараңғылық. Бұл адамдар күн түспейтін жермен жүргенді ұнатпайды және санасы таяз адамдармен сөйлескенді де ұнатпайды. Таразылар бойындағы қонақжайлылық, ашықтық, мейірімге бөлеу сияқты қасиеттерін қолдана отырып, кез келген адамның тілін таба алады. Олар адамның бетін өте сирек қайтарады. Бөгде адамды да тыңдап, кеңесін айтып, қол созуға дайын болады. Олардан мықты агент, шоу-бизнес, қызмет көрсету, декоратор, модельер, саясаткер, менеджерлер шығады.